Оралда науырз айының соңына дейін әр демалыс күндері ауыл шаруашылығы жәрменкелер ұйымдастырылады. Биылғы алғашқы жәрменке ертең ел арасы базарында өтеді. Қалалық әкімдік өкілдерінің айтуынша, ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге орындар тегін беріледі. Сауда павильондары сағат таңғы 9-да ашылып, күндізгі 1-ге дейін жұмыс істейді. Сөредегі тауарлар делдалсыз саудаланатындықтан бағалар нарықтағыдан 10-15%-ға төмен болады. Ұйымдастырушылар қала мен аудан кәсіпкерлерін, сондай-ақ барлық тұрғынды жәрменкеге қатысуға шақырады.